16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Әр әрпіне сауап жазылатын, қанша оқсаңда жалықтырмайтын, даналығы сырымен хикметі мол кітап ол Құран-ы Кәрім. Сіз Құранды оқи білесіз бе? Сіздің балаңыз оқи біле ме? Егер әлі де Құран оқуға жүрексініп жүрсеңіз, қалай тезірек бастауға болады, қандай әдістерді қолдануға болады? Мінекей құрметті телекөрермендер, бүгінгі тікелей эфирде осы сауалдарға жауап іздейміз. Олай болса, эфирге шақырылған қонақтармен таныстырып өтсек. Алматы қаласы Бақыткелді мешінің наиб имамы Ақжолтай Бақытжанұлы, жеке кәсіпкер Айбат Садырбайұлы және Айбат ағамыздың ұлы оқушы Жомарт Садырбай бауырымыз. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер. Ақжолтай, алғашқы сұрақты өзіңізге бағыттасақ, жалпы қазақ халқы ежелден Құранды құрметтеген халық қой. Бірақ арада әртүрлі кезеңдер болды, Құраннан да қол үзіп қалған кезеңдер болды. Ал кейінірек Құран бір алынбайтын асу ретінде көрінетін жағдайларда кездесті. Осы стереотип дейміз ғой, осыны жою үшін біз бүгінгі бағдарламаны ұйымдастырып отырмыз. Алдымен Құран сөзіне қысқаша анықтама беріп алсаңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бисмиллях, алхамдулиллях, вассалату вассаламу аля расулиллях. Құран сөзіне тоқталатын болсақ, Құран сөзі жалпы араб тілінде Құраа етістігінен, яғни оқу оқыды деген етістіктен шығады. Құран деп, бұл түбір сөз. Осыдан шығып бастап, яғни оқылатын кітап деген. Және бір ғалымдарымыз айтқан, бұл Құран Кәрім бірінен кейін бірін толықтырып келетін. Бірінен кейін бірін жалғастырып келетін деп келген. Өйткені өздері мағынасы бірінші аятты екінші аятты қуаттап келеді. Яғни жәннет туралы аят келсе, жәннеттің ішіндегі нығметтерін айтып, тозақ туралы кезде тозақтың ішіндегі қорқыныштарын айтып, сөйтіп бір-бірін жұптастырып келетін болған. Сол үшін де екі мағына берілген еді. Құран негізі әлем бойынша ең көп оқылатын кітап бұл Құран Кәрім. Әрине, Құран Кәріміміз бұл Алланың сөзі, адамзатты шексіз бақытқа жетелейтін, бізге тура жолға бастаған және де пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға түскен ұлы кітап және де қиямет күніне дейін ешқандай қиямет күні дейін бір әріп өзгермейтін, сақталынатын ұлы мұғжиза кітабымыз біздің. Өтірін түсінде өзгермейтін кітап. Өйткені Алла Тағала өзінің Құран Кәрімінде бұл жайында баяндайды. Әстағузу билля, инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун. Шындығында біз Құран Кәрімді түсірдік және оны қияметке дейін сақтаймыз деді. Міне бұның бір хикметі осы да. Бұның бір ұлы кітап екені осы да. Қияметке өзгермейтіндігі. Осы да. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадис шарифінде баяндайды. Хайрукум мен тааллямал Құрана ва аллама. Әрине пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның үмметтерінің ішінде хайырлар бар. Бірақ ең хайырлар пайғамбарымыз айтып кетті. Құранды үйреніп және оны үйреткендерін деп кетті. Сол үшін де иншалла баршамыз осы Құранды үйреніп үйрете білсек, одан артық зор бақыт жоқ екен. Иә, расында да Құран-ы Кәрім әрбір кезеңде әрбір сұрақтарға жауап беру мақсатында пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға 23 жылдың ішінде түсіп болған екен. Жалпы Айбат аға, өзіңіз Құранмен қай кезден бастап таныссыз? Қанша жыл бұрын немесе қанша жасыңызда алғаш рет бетін парақтап көрдіңіз? Құранды басында біз енді кирилсамен жаттағанбыз ғой, кирил дейді ғой, орыс алфавитімен. Сонымен жаттап, сөйтіп оқып жүргенбіз, намазды да солай бастағанбыз. Содан 2015 жылы Рамазан айында бастадым Құранға түсіп. Рамазан айында бізде Бекет ата мешітімізде өзінің ұстаздарымыз бар. Өзіміздің. Сол жерде сабақ береді. Сол Рамазан айында 2015 жыл, бұдан 2 жыл бұрын сол бастадым. Сол жерден дәріс алып. Содан әліп бә, тәсәдан бастадық қой. Ең басында сөйтіп-сөйтіп Құранды өзінің оқитын болдық. Одан кейін тәжвидін жаттап, тәжвидін әліге дейін тәжвидін қайталаймыз. Құранды сол жылдар бастадық сонымен. Жалпы бұрын кириллицамен үйрендім деп жатсыз ғой. Қазір енді әріптердің, араб әріптердің барлығын жаттағаннан кейін
сол кириллицамен кеткен қателіктердің орнын толтырып жатсыз ғой, орнын толтырып жатырмыз. Разницасы білінеді, әсері басқаша. Әсері басқаша арабша оқыған. Иә. Ақжолтай, өзіңіз Құранды жаттаған кісісіз, Алла разы болсын, Алла абыройыңыз артырсын дейміз. Жалпы Құранды әлде кириллицадан оқып жүргендер бар, бірақ арабшаға қатты қызығатын кісілер өте көп. Тіпті бүгінгі біздің тікелей эфирден кейін де шіркін Құран үйренсем деп Құран беттерін парақтайын деп отырған талай азаматтарымыз бар. Осы кісілерге бір насихат ретінде, Құран үйренгісі келген адам ең бірінші неден бастау керек? Жалпы арабшасын үйрену бір алынбайтын асу ма, әлде қол жеткізуге болам болған? Негізі кімде кім үйренемін деп ықылас қылса, ниет қылса, барлығын үйренеді. Өйткені ықылас бұл барлық амалдардың ең жоғарғы дәрежесі. Егер де сізге біреу бірдеңке беремін десе, соны алуға қаншалық бір ынтаңыз болады ғой, ал алам, осыны алып алсамшы деп алуға асығасыз, бұны ықылас деп айтады да, тездету. Сол сияқты сол бір нәрсені алу үшін де біз Алланың каламы Құран кәрім болғаннан кейін бұл екі дүниенің игілігі мен жақсылығы жәннатқа апаратын тура жолымыз болғаннан кейін бұған әрине біз асығуымыз керек. Асығуымыз керек, өйткені Алла пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлам не деді? Сендер Құран оқыңдар. Өйткені Құранның әрбір әрпіне сауап жазылады деді. Уәлхасанату биғашри әмсәлиха деді. Ол сауаптары 10 есеге дейін еселенеді деді. Біз айтпаймыз деді да, Құрандың әлиф ләм мим деген бір әріп деп айтпаймыз, үшеуіне 30 сауап жазылады. Ал Құран кәрімде 14 сүре бар, 14 сүренің ішінде 6325 аят бар, 72385 сөз бар, 33025 әріп бар. Енді қараңыз, бір әріпін оны сауаптан жазылса, қаншамалаған сауаптар жазылады екен біздерге. Бір сөйлемнің өзінде қаншама әріп болады? Мысалы, бисмиллахиррахманиррахим деген бір сөйлемнің өзінде осы Алланың атымен бастаймын деген әрбір Құранның сүрелерін бастайтын осы бисмиллахиррахманиррахим деген бір сөйлемнің өзінде 19 әріп бар екен. Қаншама сауап жазылды. Әрине, бұл Құран кәрімде шексіз сауаптар жазылып отыр. Енді біріншіден жаңадан үйреніп, енді жаңадан үйренемін дегендер біріншіден осы алфавиттен бастау керек, әліппеден бастау керек, соны үйрену керек. Соны үйрене келе келе тәжүдке түсу керек, тәжүдті үйрене келе ары қаратай Құранның оқу қағидалары, жаттау қағидаларына түсу керек. Араб алфавитін жаттау үшін жалпы қанша күн кетеді? Енді қабілеті байланысты, кім қабілеті тез болса сол тез жаттап өтеді. Бір күнде жаттап алатындар бола ма? Жоқ, енді жас, әсіресе жастар бір жарты сағатқа жетпей жаттап алады. Не болмаса кейбір адамдар бір екі рет оқығаннан жаттап алады. Әркімнің қабілетіне байланысты. Бұл жерде қабілетке қарасаңыз, бұл жердегі мәселе мынау адамның ішіп жеуіне де қарау керек та. Қабілет содан шығады негізі. Пайғамбар тәкулуху харам, тәшрабуху харам, кайфа юстаджибу дуаху деді. Оның ішкені харам болса, жегені харам болса, қалай оның оқыған заты қабыл болады деді. Сол үшін де біздер не істеуіміз керек? Ішкен жеуімізге де қарап кетуіміз керек. Өйткені бұл Құран кәрім таза болғаннан кейін, таза болғаннан кейін таза жерге қонады дейсіз ғой. Таза жерге қонады. Өйткені Алла тағала айтса, Құранды ұстаған кездеріңде сендер даямасуилал мутахарун не деді? Құран кәрімді таза күйлеріңді ұстаңдар деді. Таза күйіміз не біздің? Үлкен дәресіздік, яғни ұсыл дәретіміз болу керек. Екіншісі мынау кіші дәретіміз болу керек, намазға дәрет алған сияқты. Сонан кейін барып Құран оқитын уақыттарымызда, бастайтын уақыттарымыз, тістерімізді жууымыз керек. Ішкі рухани байлығымызды да, ішкі рухани немізді тазалауымыз керек та, бірінші бастау үшін. Айбат, жалпы Құранды еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін үйрене алады дегенге сенесіз ғой? Иә. Қазір мешіттерге тек қана жастар барып жатқан жоқ секілді ғой, иә? Иә, бізде мешітте, өзіміздің мешітте, Құдайға шүкір, 5 жасар баладан бастап келеді, 5-6 жасар баладан бастап. Үлкеніміз сол 70-тен өткен ақсақалдарымыз бар, қарияларымыз. Қатым түсіріп отырған қарияларымыз бар мешітте. Сол. Жомарт, мәселен, эфирге де алғаш рет қатысып отыр екенсің. Жалпы осы Құранға назар аударуыңа, сабақтың арасында бір уақытта болуыңа не нәрсе қызықтырды? Кім қызықтырды? Менің ең алғашқы ұстазым өзім әкем болды.
сол кісі мешітке ең алғаш рет апарды. Сосын мешітте сөйт қызығушылық сол жерден басталды. Әліппе десе, нені, әліппен сол жерде оқып. Ең алғаш осы әкем апарды ғой мешітке. Күнде апарып жүрді. Сабақтан кейін, сабақтан алдын өзі түсіндіріп, өзі қадағалап барлығына. Сөйтіп, үйретіп. Соның себебімен қазір біраз аяттарды жаттап қалдым, иә. Енді мынау алдымда тұрған кітаптар, дисклер не деп ойлаған шығарсыздар? Бұлар менде кішігірім таныстырып өтсек, біздің асыларына да осыдан 3 жыл бұрын Құран оқып үйренейік деген бағдарлама көрерменге жол тартқан болатын. Сол бағдарлама бүгінгі күнге дейін өз көрермендерін былайша айтқанда үлкен ілім беріп келеді көрермендеріне. Біздің асыларынадан осы жақында мінекей құрметті телекөрермендер сіздерге де көрсетейін. Құран әліппесі атты 20 дәрістен тұратын мынандай еңбек жарық көрді. Яғни бір мына ненің ішінде, бір қораптың ішінде екі дискі болады. Қазір ашып көрсетейін. Бір қораптың ішінде мынандай екі дискі болады. Әрқайсынан 10-10 сабақтан екі дискіде. Және сол дискідегі дәрістерге қарай отырып, видео дәрістерге, мына кітаптарда парақтап отырып, өздеріңізге біраз ілім алыстар деп насихат еткіміз келеді. Енді бұл кітаптарды дәл қазір төмендегі телефон нөмірлерге хабарласып, тапсырыс берсеңіздер болады. Алла тағала ілімдеріңізге берекет берсін дейміз. Ал біз бағдарламамыз одан ары қарай жалғастырайық. Жалпы Құранды үйрену, оқу, жаттау, қайталау адамға қандай пайдалар береді? Пайдасы қандай? Құранды оқып, үйрену, жаттау бұл бірінші Алланың кітабы болғаны, барлық 18 мың ғаламды жаратқан, адамзат баласын жаратқан, біздер жоқтан бар екен жарып жатқан еміздің кітабы болғаннан кейін. Бұны біздер бірінші оқып, үйренуіміз осы дүниедегі біздің адамдардың арасындағы қарым-қатынасымыздың дұрыс болуы және осы дүниедегі Құран жаттаған адамдардың дәрежесінің қандай болуы және қиямет күні де Алла Тағаланың алдында дәрежелерінің жоғары болуы. Осы пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам айтады: "Юқал ли сахибил Құран" деді. Қиямет күні адамдар махшарда жиналған кезінде Алла Тағала Құран жаттаушыларға айтады екен: "Иртақи, иқра, оқу" деп. Иртақи көтеріл деп, өреттіл және оқы, кәмі күнті тұрат дейлі фид дүния. Дүниеде қалай Құранды жаттап, қалай оқыған болсаң, осы қиеметті де кәзі өш жүрді оқы деп айтады екен. Та инна мәңзілетігінде ақирін аят нұқыраға дейді. Қайсы аятқа кеп тоқтасың оқығаның дейін, сенің жәннәті орын сол болады дейді. Бірінші атауы бұл жерде осы дүниедегі бізге әкелетін пайдасы адамдардың арасында жүзіміздің жарық болуы, халал мен харамды айыруымыз, ненің халал екенін, ненің харам екенін, қалай өмір сүруіміз керек екендігін, отбасымыздағы қарым-қатынасымыздың қандай болуы және адамдармен байланысымыздың қандай болуы керек екенін бұл Құран кәрімімізге үйретіп кеткен. Сол үшін де біз Құран кәрімді оқимыз және үйренеміз, бұны оқығанымызға еселеген сауап аламыз. Алла тағала сол сауаптардың баршамызға нәсіп ете берсін иншалла. Бір телефон бар екен, одан кейін сұрағымызды ары қарай жалғастырсақ. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Жетте амансыздар ма, балдар? Ассалаумағалейкум, апа. Осы мына Құранды арабша оқу білмеймін. Жасымызда оқыған жоқпыз. Мына қартайғанда қазір оқып отырмыз. Қазақша оқып отырмын. Арабша білмеймін. Ал сол сауап бола ма? Олардың уақытында екі қайтарып оқиын, күнде де қайталайын. Бірақ миыма жаттарға қонбайды. Ал сіз тақырыптар ішінде оның бәрін оқимын, ал енді содан сауап бола ма? Мен қазақша оқимын ба? Арабша білмеймін, маған миыма қонбайды. Жақсы апай, көп рахмет сізге. Алла берекет берсін, іліміңізге берекет берсін. Иншалла Алла тағала сауабын жазады. Әрине жаңадан бастаған кісілер, жастар жаңадан бастап келе жатқан, не болмаса қарт кісілер мынау Құран оқиын десе де, арабша әріпін үйрен десе де бастарына кішкене миларына кірмей жатады. Сол уақыттарында жаңадан бастау үшін де бұл негізі Құран кәрімді бүйтіп тоқталсақ, негізгі Құран кәрімді түсіну маңыздылығы бұның мәнінің мағынасы ғой. Арабша оқи беріп оның мағынасын түсінбесеңіз, ол сізге пайда бермеуі мүмкін.
пайда бермеуі мүмкін. Сол үшін де жаңадан бастағанда бірінші қазақшасын оқып алып, қазақшасын оқыған өзіңізге бір пайда келтіретін, жәннаттың аяттары келгенде қуанып, тозақтың аяттары келгенде қорқып, ата-ананы құрметтеу аяттары келгенде ата-анаға деген құрметтеуімізді, құрметтігімізді білдіріп, адамдармен барыс-келіс, қарым-қатынасқа аяттары келгенде соны оқып біліп, мына жерде мынандай деген екен ғой деп. Соған сол қазақшасының өзіне оқып тұрып, амал етсе иншалла Алла сауап береді. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Құранды ең негізі оқығандарың арабшасынан оқығандарың абзалырақ. Бірақ қазақшасында оқысаңыз да сауап болады, бірақ арабшасынан оқығанның сауабы өте молырақ. Оған қарағанда жоғарырақ. Жаңадан бастаған уақытта оқып, кейін арабшасына түссек болады. Енді мынандай нәрсе бар. Енді тек қана былай өзім қазақшасын оқи берем, оқи берем, арабшасын оқымаймын деген әңгіме емес. Өзін өзін адам алдамау керек. Қазақшасын оқыған деген аяттың мағынасын түсінгеннен кейін барып, соның арабшасын оқуға кірісуіміз керек. Өйткені жәннаттың тілі бұл Құран тілі. Сол үшін де Құран тілін иншалла бәріміз үйренуімізге, Алла баршамызға нәсіп етсін. Ал сіздің мешітіңізге осы апамыз сияқты үлкен апалар, үлкен аталарымыз келіп жатады ма жалпы Құран үйренуге? Апаларымыз бар, иә, апаларымыз келіп оқып жатады. Жаңадан келген кезінде ол кісілер тілдері кемей, кішкене қиналып. Жасы 50-дегісі қанша? Қанша жаста мысалы? 65-те бір екі апамыз келіп оқып кетті. 65-те. Үйреніп кетті ме? Үйреніп кетті. Бір екі сүре жаттап, Ихлас сүреден арабша жаттап кетті. Әріп танығанның өздеріне қуанып кетті. Ал жас осындай біздің қарияларымыз сияқты жас жігіттер келеді. Біздің мешітімізде мына білім алып жатқан 3-4 қарымыз бар. Соның ең кішкентайы 4 жаста, үлкені 7 жаста. 4 жастағы қарымыздың өзі екі пара жаттап қалды. Ол енді Құранды ең басында қарап оқу білмейтін еді. Тек қана есту арқылы жаттаған еді. Қазір Құдайға шүкір Құранды қарап оқиды өзі. Естіп Құранды қарап оқи береді. Ал 7 жастағы қариылыққа тәрбиеленген баламыз қазір 5 пара Құран жаттап бітірді. Жақында осы Қазақстан бойынша республика жарысында бірінші орын иегері болып, сол сыйға құрметке ие болып қайтты. Алла берекесін берсін дейміз. Шәкірттеріңіз көп болсын. Тағы бір телефон бар екен. Жауап беріп жіберейік. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Сұрағыңыз қандай? Намаз оқып үйреніп жүрдім. Алла қабылдасын. Намаз оқып үйреніп жүрдім. Сол сұрайын деген бірінші рақатта мен 5 рақат намаз оқимын. Сол 5 рақат 5 сүреден оқимын да. 5 сүреден оқимын. Сол бола ма? Или 2 сүремен оқи берсем бола ма? Мен потому что өзім бұрынғы кітаптан жаттап үйренгенмін ғой. Сол 10 жыл болды иман келтіріп жүргеніме. Бірақ сіздерден сұрасам 5 сүреден оқысам бола ма? Өйткені жақсы көремін де, ұзақ оқыған жақсы көремін. Жақсы, Алла сауаптан жасын дейміз. Алла ынта ықыласыңызды жоғалтпасын. Алла разы болсын, намазыңызды қабыл етсін иншалла. Иә, иншалла 5 сүреден оқысаңыз да, 10 сүреден оқысаңыз да, бір рәкағатта жарты пара Құранды оқып бітірсеңіз де болады. Болады. Өйткені Құран кәрімде фақрау ма тайассара минал Құран. Құранды қалағанша оқыңдар деген аят келеді. Бір рәкағатта 5 сүрені қатарынан оқуға болады ғой. Оқи берсе болады. Енді бағана айтып жатыр ғой, балаларды жас кезден үйретіп жатырмыз. Ең кіші жаста қарымыздың жасы 4-те 2 пара біледі дейді. Енді біз расында ұялып отырмыз. Жаңа Құран жарысына бірінші орын алып жатырмын 7 жастағы жігіт 5 параны біледі. Сізге қойылатын сұрақ, сіз енді балаңызға 2 параны жаттаттыңыз. Соған себеп болдыңыз, мешітке апардыңыз, үйге алып келесіз. Жалпы осы тіршілікте жүріп, енді өзіңіз кәсіпте жүресіз, қалай уақыт табасыз жалпы? Қазір өзі көп нәрсеге уақыт жетпейді ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Енді бастапқы кездері енді осылай қадағалап, апарып, алып келіп, үйде қарап солай істеп жүретінбіз бастапқы кездері. Кейін енді ол өзі мешіт бізге жақын үйге. Кейін өзі барады мешітке. Өзі мешітте ұстаздарымыз бар, Аллаға шүкір. Мешітте ұстаздарымыз өздері оқытады, өздері түсіндіреді, қарияларымыз бар, сабақ береді. Түсінбегендерін сұрайды қариялардан, сол жерде ұстаздардан, өздері айтады, түсіндіреді. Енді қазір маған қиындық жоқ, қазір мен бұдан сұраймын қайта көбіне. Мен өзім баламнан сұраймын, бұлар енді жастар, енді бұлардың қабілеті, ойлау қабілеті, жаттау қабілеті күшті ғой бізге қарағанда. Біз басқа бір күнделікті мәселелерді ойлап отырамыз дүние. Бұлар
Құранмен не отырғансын, қайта көп кейбір сүрелердің несін мынау қалай оқылатын еді деп мен бұдан сұраймын баладан, мынау дұрыс па осылай оқысам деп сұрап отыратын күндерім болады. Енді бұны мен қадағаламаймын, бұл мені қадағалайды қазір күні. Бұрын енді жомарт бала кезде, бала кезден бастап үйретіп жатсың ғой жалпы. Сол кезде енді бала болғасын, баланың атына сәйкес тыпыршып бір орында отыра алмайды ғой. Сонда қандай әдістер қолдандыңыз? Жиі-жиі сыйлық бердіңіз бе деген, әлде бір жерге қыдыртам деп уәде бердіңіз бе? Қалай бір орында отырғызып оны қадағаладыңыз? Мына басында мен өзім оқып жүрген кездері мен ойымша былай болды. Бұл бала әлі бала. Бұл Құранның, исламның мағынасын түсінбейді бұл. Бұған керек жоқ деген ой болды да басында. Мен сөйтіп жүрдім. Сөйтсем мен ақасы ол қате екен ол ой. Наоборот, бала кезден бастап үйретіп, ұқтырып, осылай миына сіңдіре беру керек екен ғой Құранды, исламды. Сонда мен оқып жүрсем, өзі келіп қызыға бастады бұл бала. Енді әрбір балаға өзіне үлкен абырой ғой, өзінің әкесін істеген не істесе соны қайталайды бала. Сондықтан балаға ойлаймын, өзі әкесі амалмен көрсету керек қой деп. Сол мен оқып жүргенде, намаз оқып жүргенде, Құран оқып жүргенде келіп, қасыма келіп отыратын, мен де оқиын деп қызығушылық пайда болды. Содан сөйтіп мешітке апарып, ұстаздармен сөйлесіп, осылай-осылай мына бала кішілеу болып тұр. Бұл исламның мағынасын түсінбейді ғой, бұл дінді түсінбейді ғой десем, жоқ, ака ол жерде басқаша екен. Ол жерде бұдан да кішкентай балдар бар екен, ол Құран жаттап жатқан. Жаңа қарекеңде айтып жатыр ғой, 4 жасар болады. Жалпы Құранды жаттау сабағына ешқандай кедергісін беріп жатқан жоқ қой. Сабақтан тыс уақыт үлгеріп жатыр ғой бала. Үлгеруге болады дейсіз ғой жалпы. Болады, үлгеруге кеше болады. Жақсы, рахмет. Тағы бір телефон бар екен, рұқсат болса қоссақ. Кешір, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба, сұрағыңызды қоя беріңіз. Мені мынау жасымыз 63-ті. Өзім Құранның арабша білмеймін, бірақ та енді Құранның сүрелерін білемін, Ықылас, Нас, Фатиха сүрелерін жатқан. Соларды күніне енді таңертең тұрып дәретімді алып тісімді бәрін жуып қар, сонда өзім оқимын таңертең, сонда 33 рет таңертең оқимын, кешке жатарда тағы да 33 рет дәретімді алып оқимын. Сосын енді өзімнің қашпығымды тартамын, 33 рет Алла хаққыр, субханалла, әлхамдулилля, соларды бәрін оқып болғаннан кейін, сосын өзімнің сұрағымды күнде Алладан сұрайым. Сосын ойлаймын, біреулер айтады, мазасын алып Алладан қайта-қайта сұрай берме бірнелерімді дейді сұрақтарды. Сол дұрыс па, дұрыс емес пе? А енді өзім оқығанымда мынау нені, Фатиха сүресін, мен оқи бергім келеді. Сондықтан менің өзіме, жүрегіме сондай бір қорқыныш сөйлер кетті, өзім салмақты болдым, сондай бір жақсы неде жағдайда жүремін. Соны енді білейін деп отырмын, дұрыс вопрос деп тұрмын ба деп. Жақсы, көп рахмет апай сізге. Алла тағала ынта жігеріңізді одан сайын арттырсын дейміз. Иншалла, енді дұрыс қой, Құранды біз әрдайым оқып тұруымыз керек. Әжемізге Алла разы болсын. Жаттаған сүрелерін қайталап тұрған дейді? Жаттаған сүрелерін өзінің қайталауына қаншама еселеген сауаптар алады. Сауаптар алады. Алла тағала сансыз сауаптарын жасын әжемізге. Өйткені Алладан сұрай берсем деген бір сөз болды ғой. Алла ренжіп қалмай ма дей ма? Алла тағала 18 мың ғаламды өзінің рахым мейірімен жаратып берген біздерге. 18 мың ғаламның ішіндегі халифат қылып жаратты. Барлық нәрсені бізге қолдануға рұқсат беріліп қойған Алланың рұқсаты. Еда даани фалиястаджибу ли деген аят бар. Сендер сұраңдар, мен сұрағандарыңды берейін дейді. Біз сұрағаннан жалықпасақ, Алла тағала беруден жалықпайды екен. Сол үшін де әжеміз тоқтамай Алладан сұрай берсін. Сол бір 3-4 сүресін иншалла сұрап бір 10 сүреге дейін жеткізіп алсын. Осы мынандай да сұрақтар болып жатады ғой, жаңағы Алла тағаладан бір үлкен заттарды сұрау керек шығар, бір ұсақ түйек затты сұрап қайта-қайта мазалай бермеу керек шығар деген деп пікірлер бар. Осыған қандай айтасыз? Аяқ киімнің үзілген бауына дейін деп жатады ғой енді. Иә. Алла тағаладан әркім өзі ұсақ түйекке дейін сұрай беруге болады ғой жалпы, иә? Өзіне керек нәрсені сұрайды ғой. Сұрай беруге болады. Алладан басқа ешкім ештеңе беріп жатқан жоқ қой. Егер де сізге біреу бір нәрсе беріп алса, ол да сол Алла тағаланың қалауымен сізге себепкер ретінде беріп жатыр. Алла тағала сол кісіні, сол затты сізге беруге себепкер қылып жатыр. Беріп жатыр. Сол үшін де Алладан не сұрасақ та хайырын сұрайық иншалла. Соның берекесін сұрайық, сұраған затымыздың. Артық хайырлы, берекелі болуын сұрайық. Иә, бір
Дұрыс айтасыз, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам үзілген бауларыңа дейін Алла тағаладан сұрақтар деген. Біз ұсақ деп, түйек деп қарамай, оған дейін сұрай берсек, мәселен қысқа қыста енді қыс келе жатыр, бір жақсы бас киім керек, Алла тағала жақсы бас киім нәсіп етші деп базарға барсақ, енді расында да берекелі бас киім нәсіп болады да. Ал оны жаңағы сұрауға болмайды екен деп есептеуге болмайды екен, имам айтып отыр. Сол үшін бір ғұлама айтқан екен ғой, егерде сен депті біреуден бір зат сұрай берсең, ол адам саған ренжиді депті да. Күнде барып 5 теңге берші, 10 теңге берші, 500 теңге берші, сені ренжиді ол. Ал Алла тағала керісінше сұрамасаң ренжиді деген екен. Қандай хикмет иесі, қандай ұлы жаратушы, иә. Тағы бір сұрақ бар екен, қоссақ. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз, сұрағыңыз қандай? Мен сізден сұрайын дегенім, мен бір жыл болды намазға жығылғаныма, намазды енді үйреніп келе жатырмын өзім. Енді мен Құранды қатты өзім оқығым келеді, өте ынтасым бар. Енді өзім кітаптарды сатып алып, әріптерді үйреніп жүредім, бірақ маған бір кісілер, молдалар да айтты, ұстазсыз Құранның әріптерін үйренуге болмайды дейді. Соны білейінші деп едім, өзім оқысам бола ма, үйренсем әлде міндетті түрде ұстаз үйрету керек па мені? Жақсы, көп рахмет сұрағыңызға, өте жақсы сұрақ. Келесі сұрақ бар екен, тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум, қай өңірден хабарластыңыз? Алло, сәлеметсіздер ме? Қайырлы кеш. Кеш жарық. Сау болыңыз. Сіздерге қояйын деген сұрағым мынандай еді. Сіздердің ақшыларда Құран уақыты деген уақыт бар ғой. Сол қанша сағат болса да күндіз кешке дейін үйге, түннің бір уақытына дейін үйге қойып қоямыз. Артық ауыз музыка тыңдаған көрі, сол Құран уақытындағы оқылып жатқан Құрандарды қойып қоямыз. Осыны қойғандығымыз үшін біз өзімізге сауап ала аламыз ба? Соны сұрайын деп едім. Содан кейін екінші сұрағым, ашылмаған Құран ғаріп дейді. Құранды өзіміз өкінішке орай оқып алмағандықтан Құранды ашып қоямыз бұрынғы кісілерден көргеніміз. Осы дұрыс па? Бірінші сұраққа жауап беріп өтейік. Жаңадан намаз бастаған кісілер, Алла разы болсын, тәтеміздің Құранға деген ықыласын тасы өте жақсы, Алланың қаламына деген. Егер де тәтеміздің сол Құран оқуға деген уақыты, Құран үйренуге мешітке барып уақыты болмаған жағдайда, қазіргі 21-ші ғасырдың дамыған заманы ғой, асыларына телеканалын қосып, сонда Құран үйрететін ұстаздар бар, шәкірттер отыр, бағдарлама бар, содан қарап үйренсе болады. Ал егер де оған мешітке барып үйренетін болса, ол абзалырақ болады. Өйткені ұстаздан алған бес шафа дейді, ерімен алғанның артық абзал ештеңке жоқ. Өйткені асыларына да тыңдайды да кейінесінен шығып кетуі мүмкін. Ұстазың алдында отырып, әл-фатиха сәнін жаттап, не болмаса ықылас сүресін жаттап жатқан кезінде бір аяттарын мағынасын өзгертетін уақыттар, мысалы фатиханы дамбаға оқып жіберсе мағына өзгеріп кетеді Құранда сондай. Сол үшін ұстазың алдында оқыса, ол абзалырақ болады. Оққан қателерін түзеп отырады. Өйткені адам өзінің қатесін білмейді, ұстаз оның қатесін біліп отырады. Сол үшін де қазір Құдайға шүкір, мынау елбасымыздың сайлы саясатының арқасында, Қазақстан Республикасы діни басқармасының осындай жүйелі түрде жүргізіп жатқанының арқасында міне мешіттеріміз ашылып жатыр, медреселеріміз ашылып жатыр, Құран курстары ашылып жатыр, қарилық курстары ашылып жатыр. Бұған Құдайға шүкіршілік қылуымыз керек. Сол үшін де сол мешіттерге, медреселерге барып сабақ алуымызға болады әрине. Өте жақсы. Екінші сұрағыңа жауап беріп өтсек, таңертең, түсте, кешке жалпы асыларынан шығатын Құранды үйге қойып қоямыз дейді. Жалпы бұдан сауап бар ма деп тұр ғой. Сосын тағы бір сұрақ болып жатыр. Көлікте тыңдаудың, үйде қосып тыңдаудың сауабы бар ғой негізі? Бар, бар. Өйткені Құранды оқу, сүннет тыңдау парыз. Алла тағала Құран кәрімде айтты: "Әстағузу биллаһ, уа иза құриял Құран фастамиу уа анситу лаалакум турхамун". Егер де Құран оқылып жатқан жағдайда сендер фастамиу әмір етіп отыр, тыңдаңдар, уа анситу тынышталыңдар дейді. Яғни бір басқа бір деңгейлерге беріліп кетпеңдер дейді. Лаалакум турхамун. Мүмкін сендер Алланың рахметіне бөленесіңдер дейді. Әкемізге Алла разы болсын. Күндіз қойып қойсын. Өйткені пайғамбарымыздың көзінің көрген салмақ сахабалар Абу Хурайра айтады. Ол кісінің жақсы сөзі бар. Валлази йутлил Құран минал байти. Сондай бір үйлерде Құран оқылып тұратын болса дейді, ол үйлердің ішінде береке болады дейді. Ва касура. Береке болады және ва касурата хайрихи дейді. Жақсылықтар көп болады дейді. Хадаратул мәләйке, ол үйдегіге періштелер басып қалады деді. Және уа харажат мине шайатин, шайтандар шығып кетеді деді. Ол үйдің Құран оқылған жағдайда. Құран көп оқылған үйден жын шайтан шығып кетеді деген рас екен ғой, иә? Шығып кетеді. Ал керісінше айтады, егер де сол үйде Құран оқылмайтын болса деді. Яғни Құран оқылмайтын болса, музыканың мынау бір керек емес заттар қойылатын болса, ол үйде деді
хайыр берекесі аз болады деді. Ол үйге адам кірген кезде ауырастар болады деді. Үйлердің үлкенді кішілігінде емес мәселе. Ол үйдегі сол ауырасының кеңдігі, рухани байлығының кеңдігінде. Біреулер үйлеріне кіреді де жүректері талып далаға шыққан кезде тынысын жақсылап алып жатады. Үйіне кірсе тынысы тарылып жатады. Ол үйде Құран оқылмаған. Періште ол үйден шығып кетеді дейді де, хадарат мине шаятин, шайтан ол үйге қайта кіреді дейді. Жалпы Құран оқылмайтын жер ол бір қираған үй сияқты деп кіреді ғой. Аха, Айбат, сізде пікір қоса отырмыз. Жалпы Құранға әрбір адам күніне қаншалықты уақыт бөлген дұрыс деп ойлайсыз жалпы? Ертең кешке мүмкін бір рет, мүмкін екі рет. Енді таңертеңгісін таң намазынан кейін мен өзім ойлаймын, таң намазынан кейін мысалға уақыт бар ғой. Әлі жұмысқа кетем дегенше, шай дайын болам дегенше бір сағат, бір жарым сағат оқуға болады таң намазынан кейін. Кеште уақыт болады, кеште. Құптаннан кейін бізде мысалға мешітімізде сабақтар жүріп жатыр. Қазір қыс айында күнде болып отырады сабақ. Күнде барастырылып қой. Құптаннан кейін, иә. Жомарт, сен өзің екі бара жаттадың, енді жаттау оңай, бірақ бекітіп қалу қиын деп жатыр ғой енді қарайларымыз. Осы бекітіп қалу үшін қаншалықты көңіл бөлесің күнде? Кешке бір оқып тұрасың ба, әлде таңертең сабаққа дейін бір қайталап қоясың ба? Сол таң намазынан кейін. Таң намазынан кейін тұрған кезде. Ойыңның барлығы тап-таза болып тұрған кезде, сол кезде оқыған ыңғайлы. Өзіңе де күшті. Бір психолог айтқан екен, менің алдыма Құранға көп амал жасайтындар, Құранды көп жаттайтындар менің алдыма келген емес деп айтыпты. Расында да Құранды көп жаттайтын кісілер күйзеліске көп ұшырамайды дейді, сол рас па? Күйзелістер жеңе алады дейді олар. Күйзелістер жеңе алады, өйткені Алла тағала Құран кәрімінде шифа бар деді бізге. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. Біз Құран кәрімді мүминдер үшін түсірдік. Оны шипа ретінде түсіріп, және тура жолға бастау үшін түсірдік деді. Алла адам баласы Құран оқыған сайын өзін шипалап отырады. Қарасаңыз, ең әлемде көп оқылатын кітап Құран. Ешкім Құранды оқып жалыққан емес. Жалығып та көрмеген. Біреулер Құран тыңдап отырса, оны рахат, ләззат алады. Ләззат алады. Жақсы. Тағы бір хабарласқан телекөрермендер бар екен, күтіп қалған екен. Ассалаумағалейкум, тыңдап тұрмыз. Қандай сұрақтарыңыз бар? Алло. Тыңдап отырмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Мен дегенім, Асыларына каналына алғысым өте шексіз. Мен осы каналдың кешкі бағдарламасынан күнде қалмай 8-дегі сабағынан айтын ұстаздан бір жылдай осы Құранды үйрендім. Әліппесін. Сосын көктемде дискісі Құран кітап сатылды, соны сатып алып, оны оқып үйреніп, қазір иншалла Құранға түстім. Мына Асыларына каналын үзбей көремін. Асыларына канал өте қатты маған ұнайды. Иман жағынан өте керемет канал. Айтайын деген, Алла разы болсын сіздерге. Алғысым шексіз. Сізге де Алла разы болсын дейміз. Алла тағала сіздің де ынта жігеріңізді, іліміңізді арттырсын. Енді осы жерде рұқсат болса, Жомарт енді сол бала кезден Құран жаттады. Қазірге дейін екі бара жаттап қойған екен. Болашаққа қараймыз. Әрине тек қана ата-ана үшін емес, бұл біз үшін де мақтаныш. Осындай інілеріміз өсіп келе жатыр. Иманды інілеріміз өсіп келе жатыр. Осы ретте енді мына қасиетті кітап алдымызда тұрғаннан кейін бір бетін ашып, Жомартқа бір сүрені оқытайық, рұқсат болса. Жомарт, бетін ашып оқи бер. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين
Әләйса Аллаху би әхкәмил хакимин. Жақсы. Садақаллахул азим. Рахмет, Алла разы болсын. Жалпы Құран енді қасиетті кітап қой, жаңа өзіңіз айтып жатсыз, айтып жатсыз қой, қанша оқысаң да жалықтырмайды дейді, иә? Қайталап оқи бергім келеді, мағынасына көз жүгірте бергім келеді. Кейде уақыт тимей қалады деген секілді, бірақ айтып уақытты реттеп жүргенде дұрыс қой. Тағы бір телефон сұрағы бар екен, одан кейін ары қарай әңгімемізді ары қарай жалғастырсақ. Тыңдап отырмыз. Ассалаумағалейкум. Алло. Тыңдап отырмыз. Сұрағыңыз қандай? Ассалаумағалейкум. Мен бір сұрағым бар еді. Мен әкем жасы 28-де намаз оқығысы келеді да. Және де миымда дым тұрмайды дейді. Ұстай алмаймын намазды. Жаттаймын, бірақ ұмытып қаламын дейді. Оқып жатамын, есіме түспейді, ұмытып қаламын. Сонда қайтадан бастаймын дейді. Соны ұмытпау жолдарын сіздер айтсаңыздар екен. Не істесе болады? Жақсы, көп рахмет сізге. Алла сауаптан жасын сұрағыңызға. Алла разы болсын. Намаз енді бұл ас-салату имадуд-дин, пайғамбарымыз айтты. Намаз діннің тірегі деді. Намаз бұл Алла Тағалаға ең жақындайтын, Алла Тағалаға біздерді жақындататын амалдың біреуі намаз ғой. Намаз оқыған уақыттарымызда әрине шайтан лағнатулла басқа кезде келмейді. Осы намаз уақыттарында біздерге басқара жатады. Ойымызға басқа нәрселерді салып жатады. Сол кезімізде пайғамбарымыз айтты, егер де шайтан сендерге бір ой салып жатса, "Аузу биллахи мине шайтанир раджим" деп, оң жақтарыңа қарап үш рет бүйтіп, сөйтіп түкіріп қойыңдар деді. Сөйтіп үш оң жағымызға қарап түкіріп қойып, қайта намазымызды жалғастыра берсек болады. Жалғастыра берсек болады. Енді ұмытып қалған жағдайымызда, жаңадан бастап жатқан жағдайымызда әрине білетін кісілерден үйренуіміз керек. Әрине мешіттердің курстарына барып, намаз үйренетін ұстаздар бар, солардан үйреніп, жақсылап біліп алсақ, ол нұр үстіне нұр болады. Мынандай бір таңғалатын оқиға естіп жатамыз жақында. Бір екі жігіт болған екен, сөйлегенде өз тұлымысынан тұтығып сөйлейтін жігіттер екен да, жаңа кекештеніп тұтығып қалады екен. Бірақ солар жаңа Құран курстарына барып, Құран жаттай бастаған екен, сөйтіп қазір Құранды мәнерлеп оқыған кезде тұтыққанның барлығы кетіп қалады екен. Бұрынғы ауруды қайтқан екен да. Соған қарағанда Құран шипада болып тұр ғой, иә? Шипа болып тұр, иә. Ондай сіз айтып тұрған нәрсені мен жаңа неғып жатқаным, мен өзім білемін ондай кісіні. Осылай тұтығып сөйлейді, сөйлеген кезде жай обычный сөйлесіп тұтығып сөйлейді. Бірақ жаңағы қолына Құран берсеңіз, или Құран оқып жатса, или дауыстап намаз оқып жатса, жаңағы тұтыққанын білмейсіз оны. Сондай кісілерді білемін мен. Енді хабарымыздың аяқталуына өте аз уақыт қалды. Қысқаша қорытып өтейік. Жалпы айтады ғой, әрбір адам Құранға жаттауға, мағынасына ой жүгіртуге, қазақшасын оқуға, қайталап тұруға үнемі уақыт бөліп тұру керек деп. Осы уақытты қайықтан табамыз. Құранға көңіл бөліп тұрудың сауабы қандай? Қорытынды пікірлеріңіз. Жомарт, өзің баста. Өз қатарластарыңа айтатын мүмкін бір насихатың бар шығар. Құранның пайдасы өте көп. Мен айтқым келген сол, Құранды көптеген ауруларға да шипасын береді. Құран оқыған өте күшті деп айтқым келген. Құранды оқып тұру керек дейсің ғой. Жақсы. Енді мен ойлаймын, көбіне таң намазынан кейін оқыса жақсы болады деп ойлаймын. Таң намазынан кейін бір сағат, бір жарым сағат оқыса, одан кейін кешке қарай жұмыстан кейін келіп оқыса да болады. Уақыт бөліп кішкене бір сағат, бір жарым сағат көп оқу керек, көп қайталау керек, көп оқу керек, сонда ол ұмытылмайды. Бір ақын ағамыз айтқан екен, кітапта парашют секілді дейді, ашылмаса пайдасын бермейді дейді. Парашют ашылмаса адам құлап кетуі мүмкін ғой. Сол сияқты, мәселен, жол ережесі жазылған кітаптар көп қой қазір. Соны көлігіміздің мынау тартпасына сап қойып, оны оқымайтын болсақ, ол жол ережесін сақтауға ешқандай пайдасын бермейді. Солай ма? Сол үшін айтып отырған пікіріңіз өте орынды. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде, "Ей Мұхаммед, біз саған түсірген кітап берекелі. Адамдар оның аяттарына зейін қойып, зерделеулері үшін, әрі ақыл иелері еске алу үшін түсірдік" деген аят бар екен. Сіздің қорытынды пікіріңіз? Алла баршаларымыздан разы болсын.
Құран жаттау, Құранды оқи білу, Құранға деген махаббатымызды ояндыру бұл Алладан берілетін бізге бір үлкен сый. Екінің біріне Құранды оқу, Құранды жаттау, қари болу ол екінің біріне беріле бермейді. Бұл Алланың үлкен сый. Құран Кәрімде Алла Тағала "Сумма ауратнал китаба алладина астафайна мин ибадина" деді. Екінші аяттың несінде. Біз Құран Кәрім одан кейін барып Құран Кәрімді түсірдік деді. Өзіміздің құлдарымыздың ішінен талдағандарға сол Құран Кәрімді береміз деді. Сыйға тартамыз деді. Әрине, қарилар медресесіне қарасаңыз бір 50-60 қари оқып жатады. Соның ішінен 3 жылда бір 10-15 қари шығып жатады. Мүмкін бұл оңай нәрсе емес, қиын нәрсе. Алла Тағала өзінің қалаған құлдарына береді екен. Сол үшін де иншалла Алла Тағала баршамыз сол қалаған құлдарының қатарына енсін. Жаңадан үйреніп жатқандарымыз өзіміз ары қаратай күннен күнге Құран оқуға деген ынтамызды жалғастыра беруіміз керек. Мынаған менің тілім келмейді ғой деп қалмаса, өйткені пайғамбарымыздан, Айша анамыздан келген қасиет еді. "Валлази яқрауль Құран", сондай бір Құран оқушы кісілер бар деді. Олар оқыған кезде "Уа махирун бихи маа сафаратил кирамул барара". Олар Құран оқыған кезде періштелердің дәрежесімен бірдей болады. Яғни жазушы періштелер бар, солардың дәрежесімен бірдей болады деді. Және бір Құран оқитын кісілер бар деді жаңадан бастап жатқандарға. "Уята таалаху ажран". Олар Құран оқып жатқан кезде қиналып оқиды дейді. Қиналып, машақаттанып бүйтіп ежелеп оқығанның өзіне екі сауап жазылады екен. Екі сауап жақсы. Сол үшін де сауап баршамызға нәсіп ете берсін. Құран оқуға баршамыз тырысайық. Жақсы. Алтын уақыттарыңызды бөліп эфирге келгендеріңізге Алла разы болсын. Істеріңізге, кәсіптеріңізге Алла берекетін берсін дейміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, сендердің ең жақсыларын Құранда үйреніп, әрі өзгелерге үйреткендерің деген екен. Алла Тағала баршамыздың ілімімізді арттырсын. Еліміз қуатты, өміріміз шуақты болсын. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһу акбар.